Таразда Жанарыс Қайратұлы есімді жас өспірім тұрады. 17 жасар бала мүмкіндігі шектеулі бола тұра қылқаламның нағыз шебері. Жанарыстың туындылары талайлардың таңдайын қақтырған. Жамбыл облысын былай қойғанда оның жеке көрмесі Астанада да өткен еді. Айтайын деп отырғанымыз, жастарын өмірге саусақсыз келген. Алайда бұл кемшілік талапты жастың сүйіктісімен айналысына еш кедергі бола алмаған. Әлемге танымал шебер болу дармандайтын жас суретшінің туындыларын Нұржан Мергенбай тамашалап қайтты. Жанарыстың өзге суретшілерден ерекшелігі қылқаламды жетілмеген саусақтарымен ұстап сурет салады. Астана қаласындағы өнер университеті жанындағы колледждің білімгері. Қазір жасөспірімнің 100-ге жуық туындысы бар. Жанарыс үшеуінің біреуі. Жас суретшіден бірер минут бұрын жарық дүниені көрген сыңарлардың денсаулықтары өте жақсы. Бірі Астана футбол клубының жартылай қорғаушысы болса, екіншісі Тараздың қосалық құрамасының қорғаушысы. Жанарыс болса, болашақта әдемі туындыларымен танылып, белгілі суретші болсам дейді. Я люблю рисовать в основном портреты. Негізінен мен портрет салғанды ұнатамын. Байқауда мен елбасының суретін салдым. Жұмысымды жеке өзіне бергім келді. Бірақ өкінішке орай бере алмадым. Болашақта үлкен жетістікке жетіп, белгілі Ресей суретшісі Александр Шилов сынды әлемге танымал шебер болсам деймін. Өмірде өз ізімді қалдырғым келеді. Жанарыстың сурет салуға деген қабілетін алдымен анасы байқапты. Содан баласын суретшілер үйірмесіне берген. Өсе келе жас бала өнерін шыңдап, түрлі байқауларға қатысып, айтарлықтай жетістіктерге жеткен. Мәселен, Елордада өткен республикалық жас суретшілер байқауында ол 70-ке жуық қылқалам шеберлерінің арасынан графика номинациясы бойынша үздік атанған. Болашақта енді бұл баланың өзінің ойымен айтқанда, сол жағы мультипликатор дейді, ебімаса сол сурет маманы болсам ба деп өзінің ойын айтып отыратын несі бар, ойы бар. Әкешесі болғасын жағы қамтамасыз жасаймыз қолымыздан келген. Жанар суреттен өзге бос уақытында түрлі тақырыптарда өлең жазады, кітап оқуға көп уақыт бөледі. Әлемге әйгілі портретші болуды армандайды жастарын. Нұржан Мергенбай, Тимур Селихан, Қазақстан ұлттық арнасы, Тараздан.